имансыз кетті деп кімдерді айтамыз? Жалпы имансыз кетті деген не деген сөз? Шариғаттың өзі қағидаларында кімді біз кәпір деп айтуға болады деген мәселе бар. Кімді кәпір деп айтуға болмайды деген мәселе бар. Иман деген мәселе адамның ішкі құпиясы, жүрегіндегі болатын дүниесі болғандықтан, оның сыртынан үкім пішіп кәпір деп айту өте қиын, яғни танымай жатып. Ол кәпір деп айту үшін ол адам Алланы мойындамайтындығын, Алланың бірлігін мойындамайтындығын, немесе жаңағы діндегі қойылған парыздарды нақты жоққа шығаратын болса, харамды халал дейтін болса, халалды харам дейтін болса, соны ашық айтатын болса, куәгерлердің алдында айтатын болса, ондай адамдарды біз сырттай үкім шығара аламыз. Ол адам дін жолындағы адам емес, яғни имансыз адам кетті деп. А ол жаңағындай таза күпірлікке түсіп, немесе исламға қарсы күресіп, немесе жоқса жаңағы мұсылмандарға жаңағы қарсы өзінің ұстанымдарын жарыққа шығарған болса, діннің үкімдерін қарсы жарыққа шығаратын болса, онда ол адамды имансыз деп айтуға болады, яғни кәпір деп айтуға болады. Діни тілмен айтқан кезде кәпір деген сөздің өзі ақиқатты жасырушы деген мағынаны білдіреді. Сондықтан ондай адамды күпірлікке айыптауға мүмкіндік бар, яғни шариғат бойынша. Әйтпесе танымаған адамның, білмеген адамның, ішкі жан дүниесін тексермеген адамның сыртқы формасына қарап, ұстанымдарына, жүріс тұрысына қарап, біз оны кәпір деп шығара алмаймыз. Өйткені оның жүрегіндегі Құдайға сенім деңгейін біз білмейміз. Ол адамдар имансыз кетті деп айтпаймыз. Сондықтан тіпті ол адам кезінде, біз енді әртүрлі қоғам кезеңдерді басынан кешірдік қой, атеистік қоғамды кешірдік, партияның мүшелері болды, құдайсыздықты жақтап жүрген адамдар болды. Бірақ бәрібір де біз оларға ізгі ниетпен, жақсы ниетпен Құран бағыштаймыз, иманды болсын дейміз, Алла тағала күнәларын кешірсін дейміз. Өйткені ол бізге ешқандай зиян келтірмейді, яғни тірі мұсылмандарға ешқандай зиян келтірмейді. Ол тіпті ондай Алланың алдында басқа үкіммен кеткен жағдайдың өзінде оны Алла біледі. Мүмкін оның жағдайын біз түсінбейміз, қандай жағдайға байланысты ол ондай сөздерді айтты, немесе ол кейін өлер сәтінде қалай болып кетті, біз оны ешқандай болжай алмаймыз. Сондықтан ең жақсы ізгі ниетте болу, жақсы дұғада болу, кешірім сұрау, оларға дұға бағыштау, бұл біздің иманымызға ешқандай нұқсан келтірмейді деп ойлаймыз.